Бұдан былай көп пәтерлі тұрғын үйлердегі азаматтарға интернет операторын өздері таңдауға мүмкіндік беріледі. Тұрғындардың құқығы шектелмеуі тиіс. Сондықтан құрылыс компаниялары үйді салу барысында бір емес, бірнеше операторды анықтауы қажет. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Асхат Оразбек мәлімдеді. Сондай-ақ вице-министр қазақстандықтар алдағы 2 жылда 5G желісін кең көлемде пайдалана алатынын жеткізді. Елді мекендердегі интернеттің сапасы қашан жақсарады, ауылдарды кең жолақты ғаламтормен қамтуға не кедергі, жалпы елімізде 5G желісін енгізу қарқыны қалай болмақ? Бұл мәселелер елордада өткен цифрлық Қазақстанға бет бұру конференциясында талқыланды. Былтыр елімізде мобильді интернеттің сапасыз қызметі үшін тұрғындардан 530-дан аса шағым түскен. Аты барда заты жоқ интернет операторларының жауапкершілігін арттыру үшін елде айыппұл көлемі де ұлғайды. Мы увеличили объем штрафов практически в 10 раз. Айыппұл көлемін 10 есеге дейін көбейттік. Байланыс сапасын талапқа сай еместігі анықталса, оператор алғашқыда 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлейді. Сапасыз қызметі ретке келтірілмесе, айыппұл 1,5 айлық есептік көрсеткішке дейін артады. Мәселен, өткен жылы 500-ден аса тексеріс жүргізіліп, 135 миллион теңге төленді. Биыл айыппұл өсті. Менее 50% населения. Қазақстанда тұрғындардың 50%-дан төмені кең жолақты интернетке қол жетімділік 10 шақырымға дейінгі елді мекендерде тұрады. Бұл аймақ бойынша жоғары көрсеткіш саналмайды. Сондықтан шағын, орта және ірі аймақтарда оны қол жетімдету қажет. Ал ғаламтор тұтынушыларының саны Қазақстанда тұрақты түрде өсіп келеді.